Қашаған кен орнында 7 күннен бері тоқтап тұрған мұнай газ дайындау жұмыстары қайта қалыпқа келе бастады. Құрлық пен теңіздегі өндірістер шектеулі көлемде газ жағуға рұқсат алған. Солтүстік Каспий жобасы операторының мәліметінше, бұл күрделі өндірістік операцияларды қайта жандандыру кезіндегі стандартты процесс. Газ жағу үзілмелі режимде жүргізілмек. Еске салсақ, кәсіпорында 3 тамыз күні құбырлардан ақау шығып, мұнай игеру тоқтатылған еді.